Саламатсыз. Әсем ғой? Иә, әсем. Хадия Қайырқұр. Алтынбек аты. Жүрміз. Времянка ма? Иә. Алдында біз неде тұрып жүргенбіз? Бегалиева 4-те тұрып жүргенбіз, общагада. Иә. Ол жақта бала-шаға көп болмайды деді, сонымен шығар жерді ма? Иә, шығар жерді ол жақтан бізді. Бұл жерге көшкенімізге енді 2 ай болды. Уже времянка ғой? Иә, времянка. Ана хозяйканың заттары тасып кеткен ғой бізге. Қанша төлеп отырсыз? 60 мың. Коммунальный ішіне кіре ма? Жоқ, коммунальды бөлік төлейміз. Бөлік, Аха. Көп шыға ма? Аха. Бала-шаға ұйықтап қалған еді. Үшеуі ұйықтап отыр мында. Қашан көштіңіз мына жаққа? Ау? Қашан көштіңіз? Енді 2 ай болады. Үшеуі ұйықтап отыр. Күйеуіңіз қайда сіздің? Күйеуім сотталып кетті. Бұл жолдасыма 3,5 жыл берді. 3,5 жыл. Қанша қалды? Қанша қалды? Қазір 2 жыл 4 ай қалды деп берген. Удо жоқ па? Удо жоқ. Бірақ несіне майорға айттық, бізде осындай жағдай. 4 бала-шағаны асырау оңай емес ғой, өзім жалғыз күйеуім. Қазір баланың несіне қарап отырмын. Пособияға ма? Иә. Басқа ештеңеге. Енді квартираға кетеді ғой бүкіл ақша. Иә, квартираға да кетеді. Ну, социальный помощь деген бар, оған ито онда да енді іліндім мен. Қыз ба? Иә, қыз. Енді іліндім ито онда да. Бәрібір де сонда да жетпейді. Ол нене ағаң бүлде де маған. Алла риза болсын. Сіздерге көп рахмет. Осылай көмектесіп отқандарыңызға. Алла риза болсын.